Ұлыбританияда өткен аукционда ерекше зат саудаға түсті. Бәс саудаға тігілген алып динозаврдың қаңқасы 650 мың долларға сатылған. Миссис деп аталған аталып кеткен динозавр қаңқасының ұзындығы 17 метр болса, биіктігі 6 метрге дейін жетеді. Оның сүйектері 2009 жылы Ақштың Вайоминг штатындағы карьерден табылған. Алғашында Нидерландыда зерттелген, артынша Ұлыбританияға жеткізіліп, мұндағы ғалымдар сүйектерден миссидің қаңқасын тұрғызды. Аукцион үйі өкілдерінің айтуынша, динозавр қаңқасын атауын жария етуден бас тартқан бір мекеме сатып алған. Әлемде ауқатты адамдар көп қой. Феррари көлігі үшін 28 миллион фунт төлейтіндер де болады. Сондықтан динозавр қаңқасы үшін мұндай баға меніңше айтарлықтай жоғары емес. Одан да маңызды мәселелер толып жатыр. Мысалға, ұзындығы 17 метр қаңқаны қайда, қалай орналастырасыз?